Жігіттер, бауырыма риза болып отырмын. 98 жылғы қазіргі уақытта жасы 25-те жаңа Шымкент қаласынан Астанаға іс-сапармен келіп, Мұхит ағайларымды сыйлап, залға. Мұхит ағай, залыңызда жаттығу жасасам ба, бола ма? Бүгін кешке таман Құдай қаласа Шымкентке кетіп баратырмын дейді. Сол бос уақытымды құр өткізбей жаттығу жасасап кетсем, нұр үстіне нұр болады дейді. Көрді ме қандай жігіт? Іс-сапармен келген, жұмыспен келген. Бос уақыт өткізбей, сол іс-сапарды жұмысын бірге қоса отырып, жаттығуын ешқашан үзбейді. Дұрыс па? Не деген қарапайым бала? Не деген мықты жігіт? Түріне қараңыз, әлем чемпионына ұқсай ма? Очки киіп алған, профессор бір, мұғалім сияқты бір, математика, физика сабағына беретін мұғалім сияқты. Таеквондодан әлем чемпионы. Кәдімгі қосамалды қойдырады. Бұл кісіні, бұл бауырымды, әнімді не үшін көрсетіп алдым, сендерге аға көке болады. Біріншіден, тәртіп. 100% тәртіп. Жасаған істіліктеріне махаббатпен қараңдар. Жасап атқан істіліксіз күн болмасын. Мінекей, осындай ағаларынан үлгі алыңдар. Қазір таеквондодан Европа чемпионатына дайындалып жатыр. Алла амандық берсе, Европа чемпионатын жеңіп келуіне бәріміз дұғада болайық, Алладан тілеуде болайық. Дұрыс па? Алла амандық берсе, ағаларын Европа чемпионатында жеңіп, еліміздің туын биікке көтеріп келсін. Қосып атап қояйық. Жаттығу жасаңдар. Сендер не то что жұмыс, сендерде қандай жұмыс? Бір жаттығуларыңды күніге бір істей алмайсыңдар. Бұларда график, нормированный, уақыт жоқ, жұмыспен жүреді. Бірақ сонда да жаттығуларды тастамайды. Мақсат әрине әлем чемпионы болу, олимпиада мықты болу. Бірақ егерде ондай деңгейге жетпей жатсам да, мен әлем чемпионы шықпайды деген спортты тастамау керек. Ең басты жігіт деген атыңа затыңа сай болу үшін рухты мықты болу керексің. Денемен, аяқ қолмен бәрі балғардай болу керек. Білімді болу керексің. Ол екі нәрсе болу. Әлем чемпионы болмадым деп спортты қоймаңдар. Әрдайым спортпен айналысыңдар, қайда жүрсеңдер. Мықты болыңдар, күшті болыңдар, өз-өздеріңді қорғай білетіндей осындай ағалардың ізбасары болыңдар. Түсінікті ма? Осындай ағалардан үлгі алыңдар. Темір тепсе темір үзетін жігіт болыңдар. Еліміздің туын көтеруге әлдеқайда күш қуаттарын салыңдар. Қолдан келгенше Әлихан Бөкейхан ата-бабамыздың сөзі бар. Қазақ еліме соңғы демім кеткенше қызмет етіп өтемін деген. Сондай ұранмен сендер өмір сүру керексіңдер. Қазақ еліне қызмет ету керексіңдер. Қызмет деген еліне не ол? Ол жаттығу жасау, мықты болу, білімді болу, ата-ананың үмітін ақтау. Врачсың ба, дәрігер боласың ба, милиция боласың ба, қандай да іс тірлік болсын, соны адал жасау. Қоғамға, халыққа, елге адал қызмет ету. Мінекей, елге деген қызметтерін сол, Әлихан Бөкейхан ата-бабамыздың сөзі сол. Мына жастарға не айтасың? Бір-екі ауыз сөз айт. Мұхит ағалардың барына қуаныңдар. Бұл сіздей кісіні табу өте қиын. Ең бастысы тренерствода ол адамды жігерлендіре білу. Ата-аналарын, мама-папаларын бере алмаған кешеде неше түрлі ситуацияны интернетте көріп жатыр ғой, неше түрлі әңгіме айтып жатқан. Ондай әңгімелер болады. Ол залдан, ондай травмаларды залда алмасаңдар, ертең залдан қашып жүріп кете беретін болса, ондай тренерлерден қой деп қашып жүре беретін болса, ол кезде көшеде дәл сол ситуацияға тап болулары мүмкін. Бұл кісідей барлығына бүкіл Қазақстанға танымал кісі, бүкіл тренерлердің қалай айтады, ең жоғары деңгейдегі кісілердің бірі. Сол себепті осы кісінің барына қуанып, Аллаға шүкір айтып, қаншама спортшылар осы кісінің осы кісіден тәрбие алсам екен, еш болмаса чемпион болмаса да, хотя бы осы кісінің қасында тренировка жасап, не үшін мен келіп отырмын, потому что бұл кісі жарыстың алдында кетіп бара жатқан кезде мына айтып жатқан сендерге сөздерінің өзі маған рух береді іштей. Сол жағынан да пайдалы алу үшін және
жалпы көру үшін, қолын алып кету үшін ағамыз деп батасын алып жатыр. Оның өзі мен үшін үлкен бір бақыт. Сол сияқты сендер де осы ісіне барына қуанып, тоқтамай еңбек етіп, спорт ол тек қана любой жұмыс істесеңдер де жаңағы ол бір дәреже көрмеу керек. Өмірде барлық зат қиындықтардан тұрады. Сол үшін ешқандай қиындыққа сынбай спортты оны әдетке айналдырып алсаңдар, әрқашан чемпион болуларына мүмкіндіктерің бар. Себебі қазақ ол намысты халық, баяғыдан келе жатқан жауынгер халық, тәртіпке әрқашанда мінезді халық. Сол себепті сондай ұлт екендеріңді ұмытпай, ағаларың барында, ағаларыңның арқасында, жол көрсетуінің арқасында көп жетістіктерге жетіп алуға сендерге мүмкіндік. Жалпы осы залда тұрғандарының өзі Алла тағала бекерден бекер сендерге осы жерге әкелген жоқ. Осы кісілерден тәрбие алып, бір сөздің өзі бүкіл өмірлерін өзгертіп жіберуі мүмкін осы кісінің. Сол себепті барына қуаныш білдіріп, әрқашанда сыйлап, қадірлеп, көкірек көтеріп жатқан жоқ. Қаншама мықты дәрежеге жеткізіп жатса да, сендерді Қазақстанға әйгілі болып жатса да, қаншама ақылдарын айтып тоқтап жатқан жоқ. Сол үшін әрқашанда мен қаншама тренерлерді танимын, бірақ осы кісідей формада жүретін, әрқашан формада жүретін жауынгер ол нағыз тренер деп санаймын. Себебі соғысқа шығып жатқан кезде, балдар барыңдар тырылыспайтындар деп айтпайды ғой, қарны қаңқайып отырса мысалы, сондай тренерлер де бар, қаншама тренерлер бар енді. Сол себепті осы кісінің барына қуанып, ризашылық айтып, әрқашанда қазақ еліне қызмет етіп, жүрулеріңе тілектесін. Барын қолдарында барды әрқашан қадірлеп жүріңдер. Рахмет бауыр. Елеген соғыс. Рахмет. Аламант берсе, ертең Европа чемпионаты қашан болады? Сол 12 мен 17-сін арасында. Қыркүйектің ба? Осы кеп қапты ғой. Ертең келемін. Аламандық берсе, Құдай қаласа, не деген қарапайым жігіт. Жаңа залға кірді де, мен танымаймын да болған. Енді келіп ағай жаттығу жасап. Енді ағайларының көп балалар келеді, көп адамдар келеді жаңағы. Қонақ басқарғаннан соң жаттығу жасап кетсек па дегендей, бәрін кіргіземін, жасаңдар, істеңдер деп. Сонда енді қандай спорт түріне, фундамент не десем, түріне қарасам бір мұғалім сияқты. Фундамент не десе, таеквондо дейді жаңағы, спокойно дейді. Қандай бір атақ дәрежең бар ма деп жаңағы, менсінбей тұрған ғой былай. Сөйтсем, енді Мұхит ағай кішігірім дәрежем бар, таеквондодан әлем чемпионымын дейді. Не деген қарапайым бар. Басқа біреу болсын іште бір боксер келсінші ана. Кеше ғана боксерлар білем ана. Жүрген бе, Мұхит ағай солай жүріп келеді. Кеше чемпион мені болып кел. Көріскен кезде ана жерде отырады төрде. Бүйтіп отырады. Менсінбейді уже. Чемпион мені болып қалды ғой. Ешқашан ондай болмаңдар. Мейірімдісіңдер ма? Доказа мейірімді болыңдар. Өзгермеңдер. Сыйладың ба адамды? Өмір бақи сыйла берді. Міне қарапайым болып деген. Міне Алла тағала ертеңгі бұл жетке береді. Әлем чемпионы болмайды, Европа чемпионы болып келеді Құдай қаласа. Не деген қарапайым болып? Әлем чемпионымын ғой деп жай ғана айтты. Басқа бір боксшы келсінші деген залға. Енді атақ дәрежең бар ғой, мен әлем чемпионымын деп бүйтіп. И то, что әлем чемпионы. Қазақстанның жүлдегері мен негізі. Мастер спортам мен деп көкіректеседі. Мінекей, осындай мейірімді болыңдар өмірде. Абырой Алла тағала көтерген сайын әлдеқайда төмен болыңдар. Алла тағала одан сіздерге миллиондаған есе сіздерге артырып береді. Міне ағайларым дұрыс айтатын ағаларым. Ертеңгі күні біз ана генералдар, кейбір генералдар бар, мықты генералдар. Соғысқа сарбаздармен бірге шығады. Кейбір генералдар бар, қарындарын қампиып қойып, креслода отырып, барыңдар, өздері өле беріңдер дейді. Мұхит ағайларым сондай генералдардың бірі. Мына мекеме осы залдың ішінің бастығы, қожайыны, президенті, премьер-министрі, генерал мен. Ерде мен айтқаным заң. Ертең Құдай сақтасын, қандай да жағдай болсын, сендердің алдарында жүретін. Бірге шығамын сендермен. Любой положениеде. Түсінікті ма? Спортта үлкен жетістікке жету үшін, әлем чемпионы болу үшін не істеу керек? Үш нәрсені айтыңызшы жастарға. Тәртіпке айналдыру керек, әдетке айналдыру керек тренировканы. Кез келген ситуацияда қиындық болады, соны білу керек. Ол қиындықтан ешқашан жеңілмеу керек. Және мен өз-өзіме қолданатын зат, ол
әр тренировкадан кейін мысалы салмақ тастайсың, любой бір тренировка жарысқа дайындық алдында шаршайсың, күніге 2-3 рет тренировка істеген кезде. Сол кезде өз-өзіңді бір 2 минуттай алдау, бұл оңай, іштей өз-өзіңе мотивация беру. Өзіңе мотивация бермесең, ешкім саған мотивация бермейді, сен мықты болсын демейді. Сол сияқты өз-өзіңе мотивация бере білу. Осы жетістікке жетсем, мынандай дәрежеге жетемін деген сияқты. Және үшінші, тек қана еңбек ету керек. Молодец, рахмет болады. Құдай қаласа, осындай ағаларының ізбасары болыңдар. Осындай ағалардың кумирі болыңдар. Ішімдік шегу, қазір наркотический средства, анау, мынау, не деген сұмдық бәлелер көбейіп кетті. Спортты өмірлік салт дәстүрге, өмірлік күнделікте күніге айналсаң, салт дәстүрге айналдырды. Күніге тамақ ішсеңдер, спорт солай болу керек. Спортсыз өмір болмау керек сіздерге. Білім, спорт. Кесіп па? Естінемін? Балалар, мінекей, бүгінгі жаттығуымыз аяқталды. Келесі жаттығуда Алла амандық берсе, бәрі перчатка, шлем, бәрі